Саламатсыздар ма? Қазақстанның ежелгі тарихы пәні бойынша тарих екінші курс студенттеріне арналған дәрісімізді бастаймыз. Пән бойынша дәрістің бірінші тақырыбы Қазақстанның ежелгі тарихы курсына кіріспе пәнді оқытудың мақсат міндеті. Пән оқытушысы Еспенбетова Айнагүл Мейрамбекқызы, тарих және дінтану кафедрасының аға оқытушысы, тарих ғылымдарының кандидаты. Бүгінгі біздің бірінші дәрістің негізгі сұрақтары. Бірінші сұрақ – пәнді оқытудың мақсат міндеті, курстың ерекшелігі. Екінші сұрақ – Қазақстанның ежелгі тарихын оқытудың маңызы және курстың мазмұны. Үшінші сұрақ – Қазақстанның ежелгі тарихының негізгі мәселелері. Жалпы енді дәрісті бастамас бұрын пәнге қысқаша сипаттама беріп кететін болсақ, Қазақстанның ежелгі тарихы пәні базалық пәндер қатарында жоғарғы оқу орны ұсынған міндетті пән болып саналады. Яғни пәннің кредит көлемі 5, яғни 15 лекция, 30 семинар сабақтары, 25 өтер сабақтарынан құралады. Яғни аптасына бір дәріс, 2 семинар болып отырады. Және үсөз сабақтары. Жалпы Қазақстанның ежелгі тарихы пәнін мақсатына келетін болсақ, бұл пән де нені оқытам? Яғни біріншіден мұнда Қазақстанның ежелгі замандағы тарихын кезеңдер бойынша қарастырамыз. Сол кезеңдер бойынша саяси, әлеуметтік және шаруашылық мәдени даму тарихынан мағлұмат береміз. Яғни бұл негізгі мақсат. Осы мақсатқа жету үшін мынадай міндеттер орындалады. Біріншісі, Қазақстанның ежелгі тарихы пәні бойынша туралы пәнімен түсінік бере отырып, Қазақстан тарихының құрамдас бөлігі ретінде маңызын анықтау. Яғни жалпы сіз білесіз Қазақстан тарихы курсы бар. Сол курстың бұл аталмыш кезең ең алғашқы құрамдас бөлігі болып саналады. Яғни Қазақстанның ежелгі тарихы. Бұдан кейін орта ғасырдағы Қазақстан тарихы, кейін жаңа замандағы Қазақстан тарихы және қазіргі замандағы Қазақстан тарихы деп бірнеше кезеңге бөлініп қарастырамыз. Ол сіздерге белгілі. Міне сондықтан да бұл жалпы Қазақстан тарихының құрамдас бөлігі ретінде өте маңызды болып саналады. Екінші, Қазақстанның ежелгі тарихын негізгі кезеңдер бойынша жан жақты талдап түсіндіру. Яғни сіздерге белгілі, тарих белгілі бір уақыт пен кеңістік аралығындағы оқиғалардан тұратын болса, осы уақыттағы, белгілі бір уақыттағы оқиғаларды жүйелеп түсінуде оны біз бірнеше кезеңдерге бөліп қарастырамыз. Сондықтан да Қазақстанның ежелгі тарихының өзі бірнеше кезеңнен тұрады. Сол кезеңдер бойынша маңызды деген оқиғалар қарастырылады. Одан кейін Қазақстан территориясын мекендеген тайпалардың мәдени шаруашылық жетістіктеріне және даму заңдылықтарына талдау жасау. Яғни сіздер белгілі Қазақстан территориясында қола дәуірінен бастап тайпалар, одан кейінгі мемлекеттік құрылымдар өмір сүрді. Сол әр мемлекеттің саяси тарихын, мәдени дамуын, шаруашылық жетістіктерін жан жақты зерттейтін боламыз. Осы ерте көшпелі мемлекеттер деп аталады. Сол ерте көшпелі мемлекеттердің тарихын деректер арқылы қарастырылады. Енді бұл да маңызды міндеттердің бірі болып саналады. Содан кейін ең соңғы отан тарихы ғылымындағы Қазақстанның ежелгі тарихы бағытындағы соңғы ғылыми жетістіктер мен таласты пікірлерге сараптау жасаймыз. Енді курстың хронологиялық шегіне келетін болсақ, Қазақстанның ежелгі тарихын шартты түрде екі кезеңге бөліп қарастырамыз. Яғни ең алғашқы адамдардың пайда болуы, яғни ол бізде бұдан 2,5 миллион уақытты белгілейміз. Сол ең ежелгі кезеңдер, одан кейін бұдан 2,5 мың жылдан бастап алғашқы мемлекеттік бірлестіктердің пайда болғанға дейінгі, яғни біздің заманымыздан бұрынғы 7-ші, 8-ші ғасырлары, осының барлығы бізде екі кезеңге жатады. Одан бұл ұзақ мерзімді қамтыды, яғни осынша ұзақ мерзімді қамти отырып Қазақстан территориясын алғашқы қауымдық құрылыс қалыптасу, даму, эволюцияларының басынан кешеген болады. Енді екінші кезеңі
біздің заманымыздан бұрынғы 8-ші ғасырдан бастап біздің заманымыздың 5-6 ғасырлар аралығын қамтиды. Яғни ерте темір дәуірден біздің заманымыздан бұрынғы 8-ші ғасырлар және бұл біздің заманымыздың 5-ші ғасырлар. Осы ежелгі кезеңде Қазақстан тарихын сіздерге белгілі тас, қола, темір дәуір деп бөлдік. Бұл көбіне мына еңбек құралдарының шикізатына байланысты бөлінген болатын. Тас дәуірі деп. Бұл жерде ол кезеңде ылғи еңбек құралдар негізінен тастан жасалынды. Қола дәуірі деп. Ол да түсінікті, иә? Еңбек құралдар негізінен қоладан жасалды. Міне осы тас, қола дәуірі зерделеуде жазба ескерткіштердің жоқтығы білесіздер. Сондықтан да бұл кезеңде бізге көбіне археологиялық және антропологиялық деректер басты маңызды мәлімет береді екен. Одан кейінгі мынау мемлекеттік құрылымдардың пайда болған уақытында ол сол кезең туралы бізде көптеген жазба деректер пайда болды. Солардың қатарында алғашқылары болып Авестаны айтуға болады, зороастризмнің қасиетті кітабы. Одан кейін Гильгамеш туралы жыр, Бихюстің жазбасы. Одан кейін антикалық авторлар Геродот, Страбон, Птоломейдің еңбектері және Қытай тарихшылары Жанзян, Сыматян, Бангу сияқты авторлардың еңбектерінен көптеген жазбаша мәліметтер аламыз. Бұл туралы арнайы біз ертең тақырыпта қарастырамыз, деректер туралы. Сондықтан қазір оған мен көп тоқталмаймын. Мына жерде тағы да айтып кететін қосымша, Есік қорғанынан табылған күміс нұсқағанды жатқызуға болады. Ондағы 26 таңбадан тұратын жазу. Бұл жазу туралы да ғалымдардың пікірі жазуды түркі жазуының руно алфавитімен орындалған десе, енді біреулер белгісіз хат деп ұсынады. Содан кейін сақтар туралы алып ер тоңға, одан кейін Аттила ғұндар туралы, Аттила Соқбөрі, Оғыз қарқан деген сияқты деректер де бізге мәліметтерін береді екен. Осындай енді Қазақстанның ежелгі тарихының енді негізгі мәселелер деген сұрақ бар бізде. Осы негізгі мәселелеріне не жатады, яғни қандай өзекті мәселелер бізде бар. Әрине қазіргі таңда біршама археологиялық деректер бар, қаншама жазбаша деректемелер болса да, бізде Қазақстанның ежелгі тарихының әлде зерттелмеген беттері көп, әлде әртүрлі пікірлерде қалыптасқан мәселелер бар. Мысалға қазақ халқының шығу тегін қалыптасуын Қазақстанның ежелгі тарихымен тығыз байланысты екені және бұл кезеңді ежелгі тежелі зерттемейінше ұлттың қалыптасу кезеңдерін, оның даму тарихының өзіндік бірегей мәдениетін көше аталу мүмкін емес. Ұлттың қалыптасуы қола мен ерте темір дәуірлері тұсына баратындығын ғалымдардың көпшілігі құптағанымен қазақ халқының автохтондығын жоққа шығарды. Яғни оның миграциялық процестер нәтижесінде қалыптасты дейтінде ғалымдар жеткізді. Міне сондықтан да осы дәйек, оларға қарсы дәйекті пікір айту үшін ескі замандағы тарихи дамуға қатысты айтылған ғылыми пайымдаулар мен тұжырымдарды ой елегінен өткізу қажет. Сол себепті де ұлттық тарихымыздың тамырын қайнар бастаулары мен негізін құрайтын Қазақстанның ежелгі тарихын зерттеу, оның барысында бұл цивилизациялық қарастыру, одан кейін дәуірлердің бірқатар мәселелерін шешуде объективтікке жетелейтіндіктен отандық тарих ғылымында өзекті мәселелер болып саналады. Осы мәселелер, айтылған мәселелер. Оңтүстік Қазақстандағы бізге белгілі әршелдік дәуірде тірі жүрген адамдардың қалдырған еңбек құралдары анықталды. Көбінесе палеолит еңбек құралдары ғана белгілі болды. Ал мезолит дәуірі Қазақстан бойынша әлі де зерттеулермен зерттеулерді қажет етеді. Сол сияқты Қазақстанның палеолитінің орталықтары Қаратау жотасы мен Сарыарқа даласы белгіленді. Дегенмен де палеолиттік кезеңдегі археологиялық кешендерді кезеңдестіру, мәдени типін зерттеу сынды мәселелер әлде зерттеулерді қажет етеді. Одан келесі кезең қола дәуірі. Қола дәуірінің шаруашылық формалары мен даму ерекшеліктерін айқындауда әрине бұқалай жұмыстар жүргізілді. Археологтар әсіресе мына кеңес заманында көптеген археологиялық зерттеулер жүргізілді. Орталық Қазақстанның археологиялық деректері маңызды саналады. Беғазыдан дүбай мәдениеті жан жақты зерттелді. Андрон мәдениетінің таралған аймағы ретінде әрине бұл өңірдің қола дәуірі жаңа айтқандай жақсы зерттелді. Андрон мәдениетінде осы орталық Қазақстанда тараған аймағы деп қарастырамыз, иә, және батыс Қазақстан аймағына дейін өткіздік.
Андрон мәдениетінің кезеңдесу мәселесі бойынша Сальников, Оразбай, Марғұлан, Ақышев, Данович, Термеков сынды тағы да басқа ғалымдар айналысты. Осы қола дәуірінің соңына қарай орталық батыс Қазақстан жерінде меридиан бойымен көшу, ал шығыс Қазақстанмен жетуде қыста жазықтармен қар қалып түсетін таулардың қойнауын қыстап жазда биік таулы жайларға көшу қалыптасқан еді. Яғни бұл процесс бізде бұл үрдіс қола дәуірінің соңына қарай жүргізілді. Оңтүстік Қазақстан аймағында ет тізімінен ақ көшпелі жартылай көшпелі отыр шаруашылықпен тұрмыс орын алған еді. Сонымен қазақ халқы өзіндік көшпелі өркениет қалыптасқан халық болды. Евразия аймағында бұл көшпелілер өркениеті біздің заманымызға дейінгі 11-ші ғасырдан бастап біздің заманымыздың 18-ші ғасырына дейін жеткізілді. Археолог Кемел Ақышевтің пікірі бойынша Қазақстан жерінде көшпелі мал шаруашылығының қалыптаса бастауы қола дәуірінің соңы темір дәуірінің басына, яғни біздің заманымызға дейінгі 9-7 ғасырларға дәлелдейді. Қазақстан шеңберінде көшпелі қалыптасқан аймаққа Каспий маңы ойпаттары, Үстірт, Торғай, жем жоталары, Бетпақдала, Балқаш маңы далалары, Сарыарқа, Мұғалжар, Маңғыстау жоталары, Алтай, Тарбағатай, Жоңғар, іле алатауларының тау беткейлері және таулы өлкелері жатады. Бұл аймақтардағы өзен сулардың маңайында, әсіресе осы аймақтармен отырықшы егіншілік мәдениеттер шекараларында маргиналдық аймақтар қалыптасқан. Оларға тән шаруашылық, мәдени тұрпат, жартылай көшпелі шаруашылық пен мәдениет. Мұндай аймақтарға сырдың бойы, жартылай ертістің, тобылдың, есілдің, жайықтың бойлары, жетісу шығыс Қазақстанның таулы және тау бөктерінің кейбіреуі алқаптары аралдың маңайы жатады. Ал Жоңғар, іле, Қырғыз алатауларында тау бөктерлерінде жылына 500 мм дейін астам болып қалады. Бұл өңірлерде әсіресе өзен көлі сулары маңайында ежелден егістік пайда болып отырықшы мәдениет қалыптасқан. Яғни топырағы құнарлы жұмсақ климаты сыр бойы су талас аймақтарында қола дәуірінен бастап егіншілік дамыған. Орта ғасырларда бұл жерде кейін қалалық мәдениет дамыған аймақ болғанда белгілі. Бірақ та осы егіншілік отырықшы мәдениет қалыптасқан аймақтардың өз ішінде мал шаруашылығы егістікпен қатар дамып жалпы алғанда бұл өңірлерде шаруашылық мәдени тұрпаты жартылай отырықшы, жартылай көшпелі болған. Яғни бұл Қазақстан территориясын мекендеген халықтардың шаруашылығының негізгі формалары. Әр заманда осындай климаттық ауытқуларға, тарихи, саяси, этномәдени ахуалдарға байланысты бұл өңірлерде бірде отырықшы, жартылай отырықшы егіншілік шаруашылықпен тұрмыс қалыптасса, ал енді бір замандарда жартылай көшпелі аудандары тіпті көшпелі шаруашылық мәдени сипаты қалыптасқан. Міне осы мәселелерді бізге әлде көптеген зерттеулерді қажет ететін мәселе, яғни шаруашылық формаларының қалыптасуы, дамуы. Қорытындылай келе айтарымыз, сонымен Қазақстанның ежелгі тарихы пәні негізі базалық пәндер қатарында таңдау пәні ретінде оқылады. Пән жалпы Қазақстан тарихының құрамдас бөлігі болып табылады. Қазақстанның ежелгі замандағы тарихының кезеңдері бойынша саяси, әлеуметтік, шаруашылық, мәдени даму тарихынан мағлұмат беру мақсаты көзделген. Курстың негізгі хронологиясы бұдан 2,5 миллион жылдан бастап біздің заманымыздың 5-6 ғасырлар аралығын қамтиды. Қазақстанның ежелгі тарихы курсы бойынша негізгі мәселелерге, өзекті мәселелерге қазақ халқының қалыптасуының бастауларын анықтау, ерте мемлекеттік құрылымның болғандығы мәселесі, көшпелі өркениеттің қалыптасуы, оның даму эволюциялары мәселелері, тас дәуірінің кезеңдерін қол жеткізілуі сынды көптеген мәселелер құрайды. Және оны біз жекелеген тақырыптарды өту барысында тағы да толығырақ қарастыратын боламыз. Сонымен бүгінгі дәріс бойынша сіздерге түсінсеңіздер мынандай сұрақтар беріліп отыр. Егер түсінбей қалған сұрақтар болса, келесі сабақтарда біз сұрақтарды талдайтын боламыз. Мынадай бекіту сұрақтарымыз ұсынылып отыр. Қазақстанның ежелгі тарихын оқытудың қажеттілігі қандай? Қазақстанның ежелгі тарихының хронологиясын көрсетіңіз. Антропологиялық деректер дегеніміз не?
Қазақстанның ежелгі тарихының өзекті мәселелерін атап беріңіз. Қандай мәселе туралы екіжақты пікірлер айтылады? Кезеңдер бойынша археологиялық зерттеудің маңыздылығын қалай түсіндіруге болады деген сияқты сұрақтар қойылды. Бұны сіздер сабақ үстінде жауап беретін боласыздар. Соңында пайдаланатын әдебиетке түсіндіріп отырсыз.